Балалар, сендер армандарымен бөлісесіңдер ме? Иә. Мен суретші болам. Астананың суретін салам. Мен шаштараз болам. Шаш әдемі болам. Биле, биле, құдалар, биші болам. Дәрігер болам. Мен ғарышкер боламын. Қар жауады түнгі аспан. Қалай айтам? Саят, сенің арманың қандай? Мен президент болам. Алдымен жемқорлықты тоқтатамыз. Бізде мұнай көп. Мұнайдың ақшасына ғарыш кемесін соғамыз. Күннің ғарыш келеді. Дәрігердің жаласын көтереміз. Тағы да бір мәселе. Халықтың саны аз. Сен менің әйелім.